Ассалаумағалейкум, қайырлы күн болсын, құрметті достар! Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Кетші, түсірмеші мені. Ма Адамдар көрмей қалсын. Менің сторисыма түскеннің өзі саған бір ғанибет қой негізі. Күндеріңізге сәттілік болсын! Жанымда Арон досым бар. Негізі мына Еркеш досым бар деп айтуға болатын еді да, бірақ андай Лайықсыз болмайды. болып жатыр ма? Ә, жанымда Арон досым бар, жанымда Арон досым бар. Жанымда қызым бар, жан. Жан. Жоғале, Дикорай. Қалайсың? Үміткер жоқ мә, прикинь. Сен келгенде уже қанша күн өтсін? Айтайын ба? Ой, екінші күн. Екінші күн, ойлашы. Айтайын ба, андай, я не хочу көп адамды ше, саналы, сапалы адам келсе екен деп. Шынымен де маған «ой, үміткер келсе екен» деп сөйтіп қорыққан жоқпын. Сол андай болады ғой, реально сезесің, бір адам келіп қалды ма деген сияқты ше. Сол моментте. Машинасының маркасы қандай болу керек? Кім қыдыртуға дайынсың ба үміткерді? Білмеймін, жетіп қалай. Или таксимен жүресіңдер ма? Андай үйден алып кетіп, таксимен өзі алып жүретін шығар. Көреміз, қызық Жігітке болады. байланысты. Иә, үміткер болып келіңіздер, құрметті. Қалайсыздар? Кеш жап жарық болсын! Уф деп, бәрін артқа қалдырып, рахаттанып, бір үлкен тірлік бітіргендей, негізі үлкен тірлік бітірдім. Қонақ үйге келіп, бөлмеге келіп, арқамды кеңінен салып жатырмын.